Терезеге байландым көңіл түзде, бұйыл көктем, ұқсайды қоңыр күзге. Жаға жайлау жүрген соң жатқан шығар, өмір заңын үйретіп, өмір бізге. Өз пәтерің болған мен таза мекен, жалғыздықтан жан жүдеп азад екен, кең далаға сыймайтын қазақ үшін, қабырғаға қамалған азап екен. Айтыс ақыны Жансая Мусина жазыпты, көпке тарады, көпті толқытты. Сабыр сақталық, оразаға дейін жағдай оңалар. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Ел жұртқа барша жетісулықтарға сәлемін айтты. Елбасы Амандық Баталовтан ел амандығын сұрады. Президент аптада мәлімдеме жасады. Сабырға шақырды, демеді. Үкіметке 8 түрлі міндет жүктеді. Азық-түлік қауіпсіздігі, баға тұрақтылығы әкімдер бақылауында. Облыс әкімі Магнум сауда орталығында болды. Сақтықта қорлық жоқ. Алматы облысы аумағындағы бекеттер саны 103-ке жетті. 53-і санитарлық. Төтенше жағдай талап шарттарын елемей жатқандар бар. Құзырлы органдар арнайы рейдтер ұйымдастырып жатыр. Тапсырыстарын ысырып қойып, маска тіге бастады. Текелідегі текстилайн тігін фабрикасы тәулігіне 2000 бетперде шығарып жатыр. Заманына қарай амалы. Ертеңнен бастап, жетсулық оқушылар жетсу телеарнасы арқылы қашықтан оқи бастайды. Естейтін мемлекет тұжырымдамасы іске асып жатыр. Талдықорғанда антикор орталық ашылды. Ел жұртқа барша жетісулықтарға ыстық сәлемін айтты. Қиын қыстау кезеңде амандық тіледі. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты айтам. Әр көктем алма гүлдеген сайын елге келіп тұратын. Сағынғаны анық. Кеше Амандық Баталовпен телефонмен сөйлесті. Ел жағдайын сұрапты. Тұңғыш президент Алматы облысының бар жағдайына қашанда қанығып тілеулес болып отырады. Бұл жолы да облыста оң өзгерістерден хабардар екендігін айтыпты. Аграрлық салада асыраушы аймақ екендігін мегзеп, көктемгі дала жұмыстарын ойдағыдай өткеруге тілектестік білдіріпті. Төтенше жағдай кезінде халықты жұмыспен қамту шараларына мән беруді қаперге салыпты. Амандық Баталов бар жағдайды баяндапты. Президент игі шешімдер қабылдап жатқандығын, жұмыспен қамту жобаларына қомақты қаржы бөлінгеніне тоқтапты. Қысылтаяң кезде қазақстандықтарға елбасының бастамасымен құрылған ұлттық әл-ауқат қорының көп пайдасы тиіп жатқанына тоқталыпты. Екеуара әңгіме ұзаққа созылыпты. Сонау 90-шы жылдардағы тоқыраудан басталып, бүгінгі тыныс тірлікпен тәмәмдалыпты. Елбасы Үшарал Талдықорған жолының құрылысын, Алакөлдегі туризм дамуы, апортты жаңғырту сынды маңызды мәселелерден қанықты. Сөз соңында елбасы Талдықорғанға тағы да келіп, халықпен кездескісі келетіндігін айтыпты. Жемісті еңбектері үшін жетісу халқына алғысын жолдапты. Қоштасар алдында халық президент айналасына топтасуы керектігін, ынтымақ пен бірлік қана қазіргі қиындықты еңсеруге көмектесетіндігін айтыпты. Коронавирус батпандап кіріп, мысқалдап шығатын дерт. Аптада ел президенті тура осылай деді. Расында қауіпті, жер жүзін жайлап тұр. Қазақстанда індет құрығында, бірақ өзгелермен салыстырмалы түрде шүкір айтар деңгейде. Мемлекет басшысы аптада мәлімдеме жасады, жағдай бақылауда деп сендірді. Қазақстан мен халқы шамалас елдерде шалдыққандар 10 есе көп екендігін айтты. Бүгінгі күннің батырлары адам өміріне араша түсіп жатыр. Медицина қызметкерлерінің қайсарлығына тәнтіміз деді Қасым Жомарт Кемелұлы. Ақ халаттыларға 3 ай бойы қосымша үстемақы төлеуге тапсырма берді. Біз дүрбелең тудыруға жол бермейміз. Дәл осы кезде халықта мемлекетке қолдау көрсетуі керек деді президент. Барша қазақстандықтарды сабыр сақтауға шақырды. Бұл уақытша қиындық. Біз мұны міндетті түрде жеңеміз. Бүкіл әлем күресуде, бізде бар күш жігерімізді саламыз. Біз мемлекет және қоғам болып, барша азаматтарымызға қолдау көрсетеміз. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз. Мұқтаж адамдарға қол ұшын береміз. Бұған ешқандай күмән болмауы керек.
Ең бастысы шыдамдылық, төзімділік және жауапкершілік танытайық. Біз рухы асқақ, бірлігі бекем, еңсесі биік халықпыз. Сондықтан бұл сынақтан да сүрінбей өтіп, қиындықты бірге еңсереміз деп сенемін. Басты тойларымыз әлі алда. Төрт құбыламыз түгел бола берсін, ағайын. Біз біргеміз. Президент мәлімдемесі дағдарыс жағдайындағы нақты іс-қимыл жоспары. Мемлекет басшысы алға қойған мақсат міндеттерді орындауға кіріскен Алматы облысының әкімі Амандық Баталов осылай дейді. Аптада ол салалық құрылымдар және аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізіп, шұғыл тапсырмалар берді. Президент мәлімдемесі мемлекеттік бағдарламаға пара-пар үкіметке 8 түрлі міндет жүктелді. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов командасына тағы бір мәрте санамалап шықты. Біріншісі зейнетақы жәрдемақы атаулы әлеуметтік көмек 10%-ға көбейеді. Бұған мемлекет 200 миллиард теңге бөлмек. Екіншісі төтенше жағдайда табысынан айырылғандарға 42.500 теңгеден төленеді. Қуантарлығы еш жерде тіркелмей, өзін-өзі қамтып келгендер де құралақан қалмайды. Бұл санатқа шамамен 3 миллион адам кірет. Үшіншісі, сақтандырылмаған азаматтарда 1 сәуір мен 1 шілде аралығында тегін медициналық көмек алады. Төртіншісі, әлжуаз отбастары, 1, 2, 3 топ мүгедектері, бас аяғы 800 мың адам азық түліктік тұрмыстық жинақпен тегін қамтылады. Сейчас самое главное, чтобы люди голодные не остались. Мен оны айттым ғой. Самое страшное, когда человек голодный, а когда еще ребенок у него просит кушать, это еще страшнее. Посмотрите, какие огромные деньги выделяет государство. Это международные СМИ читаешь, нигде такие деньги не выделяет, нигде такой поддержки не оказывает. Бесіншісі, аграрлы Алматы облысы үшін аса маңызды. Президент ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерді қолдауға 70 миллиард теңге бөлінетіндігін айтты. Көктемгі егіс науқаны үшін қосымша 100 миллиард теңге үстелмек. Жанар май бағасы 15%-ға арзандатылады. Амандық Баталов ауданға әкімдерін қуантты. Қарымды қайтарым талап етті. Қызылша жүгері, картоп, астық өнімділігін арттыру маңызды. Атап өтерлік аймақта егістік көлемі биыл 1 миллион гектарға жуықтады. Дала жұмыстары 10-шы наурызда басталған, 160 мың гектардай жер жыртылып, 1/3-ге дән себілді. Мы должны вот именно сельскохозяйственный регион сами запастись, все посеять больше, чем раньше. Я вам сказал, по свекле особенно. Алтыншысы, жұмыспен қамтудың жол картасы. Бағдарлама бойынша ауыл-аймаққа жұмысқа баруға ынталыларға жалақысына қоса 85 мың теңге үстемпұл төленбек. Бағдарламаға жалпы 1 триллион теңге бөлінді. 109 миллиард теңгеден астамы Алматы облысына тиесілі. Әкімдік 1240 жобаны ұсынды. 27 мыңнан аса жұмыс орнын ашқысы бар. Каждый аким района сейчас, в связи с тем, что вот дорожную карту занятости мы 109 миллиардов 200 миллионов тенге мы защитили. Завтра начнем мы строить 7 школ. Вот. 6 из них по 1500 мест. Вот. Одна школа 1200 мест. Тогда 5 больниц будем строить. Это когда было такое? Жетіншісі, шағын және орта бизнесті қолдау. 1 қазанға дейін еңбекақы төлеу қорынан ұсталатын салықтан босатылады. Басқа да салықтар мен төлемдер 3 айға шегеріледі. Әрі үкімет жоқ дегенде жарты жыл. Тек отандық кәсіпорындардың азық түлігі мен тауарларын сатып алу үрдісін қалыптастырулары шарт. 8-шісі, мемлекет қаржысын мақсатты әрі үнемді пайдалану. Амандық Баталов президент талаптарын жете түсіндіріп шықты. Тапсырмалар берді. Жиынның екінші бөлігінде аймақтағы азық-түлік қорын қамтамасыз ету, бағасын тұрақтандыру бойынша ақпарларды тыңдады. Атап өтерлігі, бұл іс әкімдер іскерлігіне байланысты. Өйткені әлеуметтік маңызды 19 азық-түлік тауарларының 17-сі, яки 90%-ы өзімізде өндіріледі. Тек ұтымды ұйымдастыра білсе болғаны. Әрі әкім тұрақтандыру қорына тағы да 1 миллиард теңге бөлуге ұйғарды. Әлеуметтік маңызы бар тауарларды біз ұстап отырмыз. Мемлекет тарапынан, облыс тарапынан 2 миллиард ақша бөлінеді. Ол ақша нақты тауар өндірушілердің және тауар өндіруші компанияларына таратылады. Екінші мәрте ол райондар мен қалалардағы орналасқан крупный және мелкі оптовый магазиндерге бөлінетін ақша.
Кеңес соңында амандыққа басылу төтенше жағдай талап шарттары орындалысын талқылады. Бір парасы өңір тұрғындарын медициналық маскалармен қамту, жеткіліксіздігі жергілікті жерлерде тағы да әкімдер іскерлігімен шешіліп жатыр. Аудан қалалардың алды 20-30 мыңдап, соңы 1 мың данасын қолдан тігіп жатырмыз деп сендірді. Амандық баталып, өтірік шындығын тексеретіндігін айтты. Әсіресе Талдықорған, Текелі, Қапшағай қалаларында тұрғындар бетпердесі жүрмесін деп ескертті. Қауіпсіздік ортақ мүдде. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Алматы облысы қашанда авангард президент тапсырмаларына әдегеннен кірісіп кетті. Жоғарыда айттық, республикалық бюджеттен 109 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінді. Үкіметте қорғай келе ұсынылған жобалардың 977-сі мақұлданды. 22800 жұмыс орны құрылатын болды. Жеке инвесторлар есебінен 75 жоба және іске асады. Қосымша 5000 жұмыс орны ашылады. Жоспар бас аяғы 27000 жетісулықты жұмыспен қамту. Аптада Алматы облысы құрып үлгерген жоспар ел аймақтарына таныстырылды. Премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен өткен үкіметтік селекторлық кеңесте Амандық Баталовтың ақпары тыңдалды. Атап өтерлігі жетісулықтар әзірлеген жол картасының ерекшелігі аймаққа бөлінген қаржының 54% әлеуметтік мәдени нысандарды жаңғыртуға жұмсалмақ. Біле жүріңіздер, биыл өңірімізде 16 мектеп салынып жатқантын. Президент ұсынған жаңа бағдарлама аясында тағы да 7 мектеп салынады. Сонда аймақта барлығы 23 жаңа мектеп қолданысқа беріледі. 5 ауылдық амбулатория ашылады. Ауылдардың 53-інде ауызсу проблемасы шешіледі, 84-інде абаттандыру жүреді, 220-сында 500 шақырым жол жөнделеді. Қысқасы, жаңа жол картасы талай проблеманы бірден шешіп алуға мүмкіндік бермек. Бұрында жол картасы бойынша жұмыстар атқарылған, бірақ бұндай көлемде қаражат алғаш рет бөлініп отыр. Сондықтан біздің міндетіміз оларды уақытында және сапалы игеру, жұмыспен қамыту мәселелерін шешу болып табылады. Дәл осы тұста айта кетелік, Алматы облысы бойынша үкімет бөлген 42500 теңгені 300 мыңнан аса адам ала алады. Олардың 265 мыңы өзін өзі жұмыспен қамтығандар, 48 мыңы жұмыссыздар. Жалпы мемлекет көмегі 3 миллионнан аса қазақстандыққа тиесілі. Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновация және аэроғарыш өнеркәсібінің министрі Асқар Жұмағалиевтің ақпарынша 4 сәуірге 450 мың адам сұраныс беріп үлгеріпті. 60 мыңнан аса Астамының есеп шотына тиісті қаржы түсіпті. 76 мыңы төлем тағайындау туралы СМС хабарлама алыпты. Олардың да жәрдем пұлдары бүгін ертен қолдарына тиеді. Жасыратыны жоқ, сұраныс беру, тіркелу, ақшалы үрдістері төңірегінде әттеген айлар көп. Халық кейіп жатыр. Жауаптылар жаңа аптада бәрі де реттеледі деп сендірді. Азық түлік молдығы, баға тұрақтылығы әкімдер қадағалауында, президент пәрмені солай. Аптада Алматы облысының әкімі Амандық Баталов Талдықорған қаласындағы Магнум сауда орталығын аралады. Әлеуметтік азық түлік түрлерімен сапасын көрді, бағаларын тексерді. Аш қалмаймыз, уайымдамаңыздар. Алматы облысы аграрлық аймақ. Әлеуметтік маңызды атанған 19 түрлі тауардың 17-сі өзімізде өндіріледі. Елінде бардың ерніне тиеді деген. Облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиевтің ақпарынша, тұрақтандыру қорында 2226 тонна азық түлік бар. Оның 912 тоннасы аудан қала әкімдері сұранысы бойынша жергілікті жерлерге жеткізіліпті. Жер-жерде баға төмендетуге сеп. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясында да әкім тапсырмасымен облыстағы ірі сауда нүктелерімен, ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерімен келісім шарттар жасалды. Мақсат азық-түлікпен тұрақты қамту, бағаны ырықтандыру. Магнум бүгінде әкімдікке әріптес серіктес сауда желісі. Дағдарыста бір жағына шығысып жатыр. Азық түліктің 9 мыңнан аса түрі бар. 50%-ы отандық өндірушілердікі. Бастысы әлеуметтік азық түліктің бағасын ұстап тұр. Обастағы дүрбелең жоқ. Дүкен іші жайбарақат, жартылай тиелген арбалар керегінше ғана алып жатыр жұрт. Бізге лайықты баға. Осындай бағаға да рахмет, үкіметке де рахмет. Біз зейнеткерлерді мынандай халық тойлап жүрген. Бағалары тиімді енді базардан көрі. Қалып жоқ, алып жатырмыз. Дегеніңізді алып жатырмыз. Табылып жатыр бәрі. Бәрі әйбет, жақсы.
базардағыдан айбет арзан екен, соң қуан тұрмыз, барлық тауар бар екен. Қазақ қанағатшыл, қайғайсының да әйбәттен басқа айтары жоқ. Магнумдегі бағаның базардан басалқы екендігін өзгелерде мойындап жатыр. Все устраивает, молодцы. Держат пока, как обещали. Цена нормальна, доступна. Можно все приобрести, купить и спокойно, никакого ажиотажа нету. Талдықорғанда магнум екеу, бірі нүктесі әрі Рақышып көшесінде, күніне 2500 адам келеді. Амандық баталып, бірінші рет кірді. Сатып алушылар үшін жалпы тәртіпті сұрап білді. Қолын залалсыздандырды. Бәлсінбеді еш, дене қызуын өлшетті. 36.5. Әкімнің келуі тегін емес, бағаны ұстатып тұрған әкімдік. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы Магнум сынды ірі сауда орталықтарымен, ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерімен келісім шарт жасасқан. Кәсіпкерлерге банк кепілдігімен айналымға үстемесіз қомақты сомалар беріледі. Талап біреу, халықты әлеуметтік азық-түлікпен тұрақты қамтулары бағаны көтермеулері тиіс. Шарт бұзылса, қаржыны қайтаруға мәжбүрленеді. Бұл мақсатқа облыс бюджетінен 1 миллиард теңге бөлінген. Амандық баталып таяуда тағы 1 миллиард теңге бөлгізбек. Алдымен серіктестер уәдесін қаншалықты орындап жатқандығын тексерді. Басқа анау аудандарда да қараңдар, Магнум үлкен-үлкен жерлерде ғой. Әлеугіні мен тапсырма бердім, қазір басқа да осындай торговый сеттермен. Енді ұшырауда Магнум жоқ қой, зато ол жерде басқа үлкен бизнесмен бар. Біз ана 1 миллиард теңгені бөлдік қой, сол 1 миллиардтың ішінен, например, Магнумға 500 миллион берсе, оларға 50 миллион береді. И анау ақша айналым сөйтіп жұмыс істей береді. Әлеуметтік нелер, тауарлар барлығы бар. Тағы да мен айттым, кеше мемлекет басшы айтты ғой, болашақ ненің урожайды уже соның өнімдерін сатып алуға. Заранее форвардские, фьючерские договора, соның бәрін заранее уже бағасын төлеп, ақшасын уже сол будущий урожайдан мынау төмен бағамен сатып аламыз. Оған тағы да мен тапсырма бердім, тағы 1 миллиард бөлемін. Это все для людей, халыққа жеңілдік жасаймыз. Бағаға келсек, қазақстандық ақ картоп 121, пияз 68, сәбіз 111, қант 210, 10 жұмыртқа 395 теңгеден, 5 литр май 2209, 1 келі қара құмық 288, 3 келі жоғары сұрыпты ұн 779 теңге. Кейбір тауарларда өсім бар, сәл пәл. Әкім көтермеңдер деп ескертті. Лаура Идрисова сауда желісінің аймақтық филиалының директоры қысқаша ақпар берді. Айтуынша, дефицит жоқ, қоймада тауар көп. Благодаря и поддержке государства. Мемлекет қолдау арқасында жұмысымызда кедергі жоқ. Жасыл дәліздер жұмыс жасап тұр. Азық-түлік жеткілікті. Бүгінгі дүкенде бір апталық, тарату қоймасында тағы бір апталық тауар бар. Бағаны талапқа сай ұстап отырмыз. Азық-түлік бағасын ырықтандыру ұдайы бақылауда. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов та баталыпқа бар жағдайды баяндады. Бүгінгі күнге мысалы базарларда ұн 8000-9000 мыңдан мүшегі сатылып жатса, біз 6500 мыңнан сатып жатырмыз. Бір аптаның өзінде 50 тонна ұн сатылды. Оған қоса біз өзіміздің СПК-мен бірігіп қантты мүшектеп сатып отырмыз халыққа. Оның да бағасы 180 теңгеден, торговдың бағасынан төмен. 15 тонна қант саттық. Картопты біз 80 теңгеден сатып отырмыз, пиязды 60 теңгеден сатып отырмыз, ол жерде күріш те бізде сол төмендетілген бағамен сатылып отыр. Коронавирус өршіп тұр. Әкім санитарлық тазалық қауіпсіздік жайына мән берді. Сатушылар бетперде қолғап киген. Касса бір сағат сайын, арбалар адам қолданған сайын сүртіледі. Тұтынушылардың көп шоғырланбауы да назарда. Магнум сауда орталығы бұл күндері қауіпсіздік шараларын мейлінше күшейткен. Мұнда тұтынушылардың өзара алшақтығы 2 метрден кем болмауы тиістігі ала ленталармен белгіленіп ескертіліп қойыпты. Ал ас атасы саналған нан түрлері мұнда барлығы тегіс қапталған. Әкім бәрін көрді, лайықты бағасын берді, жұмыстарына сәттілік тіледі. Өркениет заманында үлкен қалаларға әмбебап сауда орталықтары тиімді, таза әрі қауіпсіз. Осы орайда сауда желісі басшылығына ұсыныс жасай кетті. Тоқтаусыз өсіп жатқан оңтүстік батыс шағын ауданы тұрғындарына бір магнум керек ақ. Гүлжанат Бақылжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.
Сақтанғанды сақтайды. Алматы облысы қауіпсіздікті күшейтіп жатыр. Шектеу шаралары аясы кеңіді. Шеңберінде бекеттер саны 103-ке жетті. 57-сі санитарлық, 46-сы блок бекеттер. Әр көлікті бақылау тексерудің 3 сатысынан өткізіп жатыр. Аптада барысын облыс әкімі Амандық Баталып өзі көріп қайтты. Облыс орталығына кіретін 4 санитарлық бекет бар. Оның негізгісі әрі қауіптісі Алматыдан келетін тас жолы. Себебі оңтүстік өңірде қауіпті індет көптеп тіркеліп жатыр. Сол үшін де келіп жатқан көліктер мен азаматтарды жіті тексеруде. Откуда едете, Василий Геннадьевич? С Кировска. С Кировска. Цель визита? Работа. Работа. Да. Водитель-экспедитор. Водитель-экспедитор, да? Бір постың өзі үш бекеттен тұрады. Біріншісі құжат тексеріп, мән-жайды сұраса, екіншісі көліктерге залалсыздандыру жүргізеді. Үшіншісі жолаушылардың дене қызуын өлшейді. Мұндай жұмыстар қаланың 4 бұрышында да жүйелі түрде өтіп жатыр. Облыс әкімі Амандық Баталов жұмысты көзімен көрді, тынымсыз еңбектеніп жатқандарын білді. Десе де қауіп қарастында тұрғанын айтты. Бізге басқа облыстарға қарағанда оңай емес, потому что территориально Алматы облысының дәл ортасында карантинная зона, огромный мегаполис с огромным количеством населения. Нам сложнее работать. Но ничего. Но мы с Бахчан Адрешем четко работаем. Бірмімізге көмектесіп, взаимодействием, қаламен бірге. Өңір башысы қозғалысы тығыз болып тұрған Текелімен Ескелді ауданынан кіретін бекетке де барды. Мән жайды бақылап, қала басшылығына жол жегіне халықты сабырға шақырып, бетперде тағудың маңыздылығы туралы жазылған баннерлер ілу қажеттігін айтты. Жалпы санитарлық бекеттерден облыс аумағына 1,5 тәулікте 30 мыңға жуық адам кірген. Оны 170 санитарлық дәрігер бақылап тұр. Сіздер бүгін Текелі постында тұрмыз. Осында 57 пост бар біздің облыста. Бұрын 20 пост болса, Алматының маңайында 16, Талдықорғанда 4, қазір одан да күшейді. Санитарлық режим бәр жерде күшейді. 1,5 тәулік болды. Осындай режимде жұмыс істеп жатқанымыз. 1,5 тәуліктің ішінде 30 мыңдай адам кірді, 13 мыңдай транспорт кірді. Транспорттың бәрін зарарсыздандыру жұмыс жүргізіп жатыр. Адамдардың ішін бәрін анкета толтырып жатырмыз. Соның ішінде біреуінде температурасы болды, оны оқшауладық. Енді осындай режимде арғарай жұмысты жалғастыра береміз. Бұдан бөлек бақылау бекеттерінде еңбектеніп жатқан полиция қызметкерлері де бар. Тәртіп сақшылары келген азаматтарды арнайы планшет арқылы, жеке сәйкестендіру нөмір арқылы тұрғылықты жерін анықтайды. Сәйкесінше тіркеуі келмесе кері қайтарып жатыр. Алматы облысында 90 пост қойылды қазіргі күнде. 455 қызметкеріміз жұмыс істеп жатыр сол посттарда. Одарға қазіргі уақытта мына әскери күштер көмектесіп жатыр, Национальный гвардияның солдаттар көмектесіп жатыр. Әрбір өтіп жатқан азаматтарды біз планшетпен тексеріп жатыр. Егер де мына Талдықорған қаласында болса, Талдықорған қаласына өткіземіз, егер де басқа жаққа болса, қайтарып жатырмыз. Қауіпті індетпен күреске жұмылдырылған медицина қызметкерлеріне облыс бюджетінен сыйақы ретінде 137 миллион теңге бөлініп отыр. Ал полицейлерге бөлінетін қаржы көлемі қазір есептеліп жатыр. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облысы Шығыс Қазақстанмен шектесер шекарада да сақтық шараларын күшейтті. Санитарлық бекет қойылып, көліктер тегіс тексеріліп, зарарсыздандырылып жатыр. Бейсауат жүргендерге жол жоқ, кері қайтарылуда. Алакөлдіктер аудан ішінде де қауіпсіздік жұмыстарын жүйелі қолға қойыпты. Қайырымдылық акцияларда айтарлықтай. Рахат Рахымжан көріп қайтты. Алматы облысында шекаралық екі санитарлық бекет бар. Соның бірі Шығыс Қазақстан облысымен шектесетін тұста орналасқан. Мамандардың айтуы бойынша бұл посттан күні бүгінге дейін 500-ден астам адам, 300-ге жуық жүк көлігі өткізілген. Алматы өскемен тасжолының 601 шақырымындағы бұл санитарлық бекет 31 наурызда жұмысын бастаған. Бақылау тексеру үрдістері қатаң. Өзге облыс азаматтары бергі бетке өте алмайды. Тек азық түлік тиеген жүк көліктерімен арнайы құжаты бар. Шұғыл ем алуға тиісті азаматтарға ғана рұқсат етілген. Тиісті анықтамасы болмаған жағдайда жолаушылар кері қайтуға мәжбүр. Осы күнге дейін үш көлік кері қайтарылды. Соның бірі жүк көлігі. Қолдарында керекті, қажетті құжаттар болмағандықтан және екі машинедегі азаматтар, той томалаққа кетіп бара жатқан азаматтарды кері қайтардық. Өткен азаматтардың арасында дене қызуы көтерілген бірде бір адам анықталған жоқ. Дәл осы бекеттен күніне 50-ге жуық көлік өтеді, тегіс дезинфекцияланады.
көлік жүргізушілері де тиісті түсіндірме жұмыстарымен қамтылады. Сонда яқ бекетте жүргізуші мен жолаушы туралы толық мәлімет алынады. Мекен жайы, сапар мақсаты, сапарластары туралы деректер анкетаға, артынша арнайы базаға тіркеледі. Машинеден адамдарды түсірмей, барып температурасын, тасымалды пирометрменен барып температурасын өлшейді. Сосын дене қызуы көтерілмеген жағдайда машинеден түсіп, барып құжаттарын тексерткізіп, оларға анкета жасап, машинесіне дезинфекциясын жасатқызып, арғатта жүре береді. Алакөл ауданда залалсыздандыру жұмыстары да жүйелі жүріп жатыр. Аудандық білім беру орнынан 1 миллион 300 мың теңге қаражат бөлініп, дезинфекциялық заттар сатып алынды. 40-та 398 әскери бөлімінің 160-қа жуық сарбаздарынан патрульдік топ жасақталды. Олар аудан бойынша 1 миллион 183 мың 364 шаршы метр аумақтағы қоғамдық орындарды залалсыздандырды. Санитарлық жұмыстарға қажет қоспаның бір айлық қоры бар. Аудандық резерв қордан коронавирус жұмыстарын алдын алу мақсатында Достық кентінде карантинде болған азаматтардың жатын орны, ішетін тамағы, тағы басқа жұмыстарға жалпы 1 миллион 860 мың теңге қаражат қарастырылды. Аудан бойынша 130 стационарлық орын дайындалды. Үш аралған емес аудандағы үлкен елді мекендерде де залалсыздандыру жұмыстары жүре бастады. Бұл іске ветеринарлық станция мамандары тартылған. Олар тұрғындар көп шоғырланатын жерлерді ағзаға қауіпсіз қоспалармен дәрілеп жатыр. Басты мақсат әлемді жаулаған індеттің алдын алып таралуына жол бермеу. Атап өтерлігі алакөлдік Атымтай жомарттарына қарап жатқан жоқ. Көлді аймақтың еріктілері де белсенді. Олар бірлесе 429 мұқтаж отбасын тізімдеп, қажетті азық түліктің бір айға жеткілікті мөлшерін тегін таратты. Мұндай игі шараға Бауыржан Оспанов, Сауат Мыңбаев, Елжан Әбдірахманов, Алмас Қыстаубаев сынды ел азаматтары үлес қосыпты. Жерлестерін демеуге 60 миллион теңге жұмсапты. Қайырымдылық акциясы мұнымен тоқтаған жоқ. Таяуда тағы 1000 отбасына әлеуметтік көмек көрсетіледі. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Нұрсұлтан мен Алматыда жұмыссыз режим тағы да бір аптаға ұзартылды. Төтенше жағдай бойынша мемлекеттік комиссия індет таралуын шектеу мақсатында екі ірі мегаполистегі режимді 13 сәуірге дейін созуға шешім қабылдады. Ал Шымкентте сәуірдің 4 күнгі 21:00-ден карантин енгізілді. Аптада 22 мыңдай тұрғыны бар Асыларман тұрғын үй кешені де карантинге жабылды. Обаста 25 жасар жүкті келіншек тіркеліп еді, артынша 61 жасар егде әйелдің жұқтырғаны мәлім болды. Алдымен бір подъезд жабылған тын, артынша шұғыл шешім шығарылып 72 подъезд бірақ жабылды. 21 үй 5 мыңнан аса пәтер бар мұнда. Тұрғындардың 95% Алматыға қатынап жұмыс жасайды. Облыс әкімінің орынбасарлары Серік Тұрдалиев, Батыржан Байжұманов, бас санитар Қайрат Баймұхамедовтер барып, халықты сабырға шақырып қайтты. Санитарлық бекет жұмыс істеп тұр. Азық-түлік дүкендерде жеткілікті. Әкімдік айтса да, жағдайсыздарға дереу қарайласа бастады. Алғашқы күндерде-ақ 240 пәтерге, яки 1215 адамға азық-түлік пакеттері таратылды. Тегіс әлжуаз топтар. Оған қоса тегін үлестірілетін 10 мың маска бар. Қолдау көмек әлі де жалғасады. Тұрғын үй кешені толығымен жабылды. Ол жерде 21 үй, 22 мың халық тұрады. Оларға жүріп тұруына кешеннің ауыл территориясына шығуға рұқсат берілмейді, және бөгде адамдар кіргізілмейді. Кешен, тұрғын үй кешенінде 70 коммерциялық нысан бар. Олардың барлығы белгіленген тәртіппен жұмыс істейді. Қазір облыс әкімінің тапсырмасына сай дезинфекциялық жұмыстар ол жерде күшейтілді. Карантин 14 күнге жалғасады. Тәубә, Талдықорған бүгінге таза, солай болғай. Амандық баталып бар жағдайды жасап, жұқпалы індетті қайткенде қалаға кіргізбеу шараларын күйттеп жүр. Өз сөзімен айтсақ. Талдықорған такой город, мы его должны сохранить, чтобы ни один человек не заболел. Если экология другая, все хорошее. Сақтап қалуымыз керек. Ничего страшного, мы ничьи права не ущемляем, правильно, да? Все, кто проезжает, он транзитом. Тем более у нас логистика очень хорошая в Талдықорғане. Объездная дорога есть одна. По нему Восточный Казахстан и дальше бәрі өтіп кете береді. А қалаға кіргендер бәрі тап-таза.
если бюро контактный болса, сразу барлык жагдай жасап койгонбуз, они все будут под наблюдением находиться. Сөздерін жұмыс арасында жазып алғанбыз. Сіздерді естісін, қауіпсіздік шараларына ерекше назар бөлсін дегеніміз. Кемедегінің жаны бір дейді қазақ, қалаға енбесін деп тілелік. Өкінішке орай шектеулерді елең қылмай жатқандар бар. Аптада қалалық әкімдік, прокуратура, құқық қорғау, санэпидемстанция өкілдері арнайы рейд ұйымдастырды. Бір күнде 20-дан аса тәртіп бұзушылығы анықтады. Наурыздың 31-нен сәуірдің 1-не қараған түні Алматы облысында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Ол бойынша тұрғындардың бетпердесіз жүруі мен бір жерде топтасуына тыйым салынған. Сонымен қатар азық-түлік сататын дүкендер мен нысандардан өзге сауда орындары жұмысын тоқтатуы тиіс. Талаптың орындалуы қалай? Осы мақсатта арнайы рейд ұйымдастырылды. Аясында талдықорғандық кейбір шағын бизнес өкілдері заңға атүсті қарайтындығы байқалды. Мәселе мына нысанның сатушысы химиялық өнімдерді саудалап келген. Объясним все, кому можно работать, кому нельзя работать. Вы же знаете, что сейчас режим чрезвычайного положения. Рейд барысында банк қызметіне жүгініп топтасып алған адамдарға түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Көшеде бетперде кимеген тұрғындарға ескерту жасалып, қарияларды үйде отыруға шақырды. Үйге қайтыңыз срочно. Я. А то газна полиция алып кетеді аға. Сонымен қатар спирттік өнімдер сатқан орталықтар мен жабайы сауда нүктелері, тұрмыстық және кеңсе дүкендерінің жұмысы әшкере болды. Рейдтік шаралардың нәтижесі бойынша біз барлығы 45 жеке және орта кәсіпкерлік субъектілерінің құқық бұзушылық, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабының негізінде құқық бұзушылық фактілерін анықтадық. Олар бойынша уәкілетті органдар мен соттарда істер қаралып жатыр. Төтенше жағдайға орай қаладағы тәртіпті азаматтардың түгелі біледі десек те, кейбір саудагерлер көрмей, білмегенсіп отыр. Рейд кезінде олар абайсызда заң бұзғандығын айтып қалды. Бірінші сәуірден бастап, тек қана жаңағы тағам сататын сауда орындары, содан кейін мына дәріханалар жұмыс істей алады. Шарап сататын сауда нүктелері, содан кейін жаңағы бытовой химия дейді, строительный материалдар, содан кейін электротоварлар сататын, барлық тамақтан тыс, тағамнан тыс сататын нысандар, нүктелер, сауда нүктелері барлығы жабылады. Жеке тасымалда өкілдері арасында да заңды толық түсінбегендер кездесті. Мәселен, мына азаматтың адамды жеке көлігімен тасымалдауға лицензиясы бар, алайда ресми такси қызметінде тіркелмеген. Мен сізге еще раз айтамын, частный извоз запрещен. Официальные службы такси только работают. Комиссия мүшелерінің айтуынша, мұндай рейдтер тұрақты түрде жүргізіледі. Өйткені әрбір азамат қауіпсіздіктің күшейтілген шаралары кезінде заңды қатаң сақтауы тиіс. Бұл тексерісте саудагерлер ескертулермен ғана шектелді. Алайда заңды қайталап бұзған жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке қамалуы мүмкін. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Сақтық дегеннен шығады, медицина маскілеріне сұраныс артты. Осыған байланысты облыс әкімі бетперделерді аудан қалалар аумағында тігу жұмыстарын ұйымдастыруды тапсырған. Тиісінше аз дегендері 1000-дап, көзін тапқандары бірнеше 1000-дап тіктіртіп жатыр. Әкімдердің іскерлігіне қарай. Бұл істе Амандық Баталов аптада Бақтияр Өнербаевқа риза болды. Ұйымдастыруымен аналар кеңесі бастап, кәсіпкерлері қостап, маска тігіп, қалалықтарға тегін тарата бастапты. Текелдегі текстилайн тігін фабрикасы да уақытша тапсырыстарын ысырып, антибактериалдық бетперделер тігуге кіріскен. Атап өтерлігі, Бақтияр Өнербаев қауіпті кезеңде тоқтаусыз шапқылап, ақпарат жинап жүрген облыстық телеарна журналистерін де маскамен қамтамасыз етті. Сұрат баяқ берді, сәлем демесе уақытылы келді. Рахмет. Текелі қаласындағы бұл сех аптаның сәрсемісінен бастап қорғаныс құралын пішуді қолға алды. Бұған дейін Қазақстан текстилайн тігін фабрикасында балаларға арналған киім тігілетін. Яғни жаңа туған нәрестеден бастап 13 жасқа дейінгі жас жеткіншектердің киім кешегі шығарылады. Қызметкерлері енді көп реттік маска өндіруге кірісті.
Тігіншілер таңғы сағат 8-ден кешкі уақыт 5-6-ға дейін жұмыс істейді. Мұндай шешімді елдегі бетперде тапшылығы ескеріліп, басшылық қабылдаған. Аз уақыт ішінде шеберлер бірнеше мың бетперде тігіп үлгерді. Тігіншілер 6 минутта бір маска пісіп шығады. Аптаның сәрсенбісіне басталған жұмыс бір тәулікте 2000-ға жуық медициналық маска тігеді. Стараемся как можно больше. Кәсіпорын медициналық маскаларға қажетті матаны Түркиядан тапсырыспен береді. Өйткені бетперделерге арналған жабдық таза әрі сапалы. Сондай-ақ антибактериалдық, вирустан қорғайды. Оны қалағанша жуып, кепкен соң үтікке бассаңыз жеткілікті. Бір тиімділігі матасы созылмайды, өзін сақтап тұрады. Иә, көргеніміздей қолдан тігілген антибактериалдық маскалардың сапасы жақсы. Сәйкесінше бағасы қымбаттырақ 385 теңге. Көбіреттік болған соң кәсіпорын осылай бағалаған. Өйткені қорғаныш құралын тастамай, қайта жуып, кие бересіз. Мұндай өнім текеліде сатылмайды. Тіпті облыс орталында жоқ. Кәсіпорын бұл өнімді тек Талғар ауданындағы негізгі цехтарына жөнелтеді. Маска изготовлена из антибактериального полотна. Қорғаныс құралы қорапқа салынбас бұрын арнайы мамандар санап, тексеріп шығады. Содан кейін Талғар ауданындағы негізгі кәсіпорынға жібереміз. Өнім сол аймаққа жөнелтілгеннен соң кәсіпорын арнайы тапсырыс берген нысандарға жеткізеді. Жалпы Қазақстан Текстилайн кәсіпорынның бірнеше филиалдары бар. Біз Текелі қаласындағы филиалында орналасқанбыз. 2000-ші жылдан бастап жұмыс істеп келеміз. Мен осы тігін цехында жұмыс жасап атқаныма 15 жыл болды. Бұл тігін цехы 2000 жылдан бастап жұмыс істейді. Бұл жерде біз балалардың туылғаннан бастап 13 жасқа дейін киімін тігетіміз. Осы біздің қазір жағдайға қарай маска тігіп атырмыз. Елдегі төтенше жағдайға байланысты енді кәсіпорын мұны қала тұрғындарын көбіреттік бетпердемен қамтамасыз етпек. Ол үшін өндіріс орны қала әкімдігімен арнайы келісім шарт жасасты. Енді Кеншілер қаласының тұрғындары маскаларды сырттан тасымайды. Оны Қазақстан Текстилайн кәсіпорны тегін тігіп береді. Тағы бір айта кетерлігі, шаһардағы көп балалы аналар да жұмыстан бөлек үй шаруасынан қолы қалт етсе қарап отырмай бетперде тігіп көпке көмек көрсетуде. Аналар қолынан шыққан бетперделер тұрғындарға, әсіресе қарттарға үлестіруде. Бүгінгі таңда қала бойынша 2000-нан астам медициналық маска тігіліп таратылды дейді әкімдіктегілер. Елена Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Енді экранға назар аударалық. Здравствуйте. Я Нурисла. Я очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Я вас соскучился, вы не болеете. Мына бұтақандар аптада әлеуметтік желіде хит болды. Бір күліп, бір жылап алды жұрт. Солай-солай, көктем көңілсіз болып тұр. Балалар мектебін мұғалімдерін сағынды. Әншейінде оқушылардан мезі болатын ұстаздар да балалардың үзілістегі үзіліссіз ойын күлкі шуын сағынып қалғандарын айтады. Білім министрлігі онлайн оқыту деп далбастап еді, оңбады. Енді қашықтан қамтимыз деп жатыр. Қайырым бергей. Ертеңнен бастап жетісулық оқушылар Жетісу телеарнасы арқылы білім алады. Жергілікті арна да республикалық балапан ел арна секілді жаңа үрдіске үлес қоспақ. Радио, ғаламтор, қазпошта мүмкіндіктері де ортақ мүддеге пайдаланылмақ. Кәмшат Мұхамеджан тарқатсын. Сәуірдің 6-сынан бастап елдегі мектептер қашықтан оқыта бастайды. 3 миллионнан аса бала бұрынғыдай сөмке асынып сыныпқа асықпайды. Үйде отырып дәріс тыңдап тапсырма орындайды. Балалар, бүгін біздің өтетін тақырымыз мәңгілік елдің жаңғыру кезеңдері. Сабағымыздың мақсаты публицистикалық стильдің тілдік ерекшеліктерін ажыратып, сол арқылы мәтіндердің жанрын анықтау. Тосыннан шыққан шешім мұғалім, атана, бала, кім-кімге де болсын, оңай болмайын деп тұр. Бас ауыртқан мәселені білім министрлігі де біледі. Тығырықтан шығу үшін негізгі 4 бағытты әзірлеп берді. Телеарна, радио, қазпошта, интернет желісі арқылы, 5-сі дәстүрлі режим. Алғашқысы бойынша телесабақ қазақ тілінде балапан, орыс тілінде телеарна эфирінен беріледі. Облыс аумағындағы оқушылар Жетісу арнасы арқылы да оқи алады. Телеарна арқылы жүргізілетін сабақ кестесі әлі де болса жетілдірілу үстінде. Әзірге анығы аптасына 5 күн, күніне 8 сағат. Телеарналар арқылы бізде 2 кезеңнен тұратын болады. Ол 1-ші сынып пен 9-ші сынып арасында ол түске дейінгі уақытта 8:30-нан басталады сабақтың бәрі. Ал түстен кейін ол 10-11-ші сыныптарға арналған 2 деңгейінгі уақытта үлкен сыныптарға бөлінеді.
интернет желісі арқылы бұл жаңа қашықтықтан оқыту дегеннің өзі мұғалім мен оқушының арасындағы байланыс ол кез келген өзіне тиімді уақытта. Екінші бағыт радио. Бұл бағытқа министрлік Қазақ радиосын таңдап алыпты. Елдегі 7500-нан аса елді мекенге хабар таратып отырған үн жарияда күнделікті аудио сабақ оқытылады. Жоғарыда айтқан телеарналардағы бейне сабақтың дыбыстық нұсқасы радиодан ұсынылып отырмақ. Радио арқылы қалай оқытады деген сұрақ баршаның көкейінде тұрғаны анық. Сөйтсек, Балапан арнасындағы сабақтардың аудио нұсқасы радиодан беріледі екен. Министрлік өздері береді бізге. Балапан телеарнасына қазір 2000-дай онлайн сабақтарды, бейне сабақтарды жазып қойдық деді. Сол материалдарды бізге береді. Материалдар әлі дайындалып жатыр. Оқыту жүйесінің тағы бір жолы қазпочта қызметі. Интернет байланысы жоқ, шалғай ауылдар мен телефон, ноутбук, техникалары жетіспей тұрған отбасылар үшін қарастырылған. Бұл жерде оқушы үйде отырып тапсырма қабылдайды. Орындаған соң ұстазға жөнелтеді. Өзге өңірлерде бұл қызметті ауылдардағы почта қызметкерлері еріктілер атқарады. Ал Алматы облысында тәуекелді азайту үшін жауапкершілікті ұстаздар алыпты. Бүгінгі дерек бойынша облыста 173 бала үйден тапсырма тасымалдап білім алады. Екі араға үй тапсырмасын мұғалімдерден құралған ерікті топ таратып береді. Қазпочта акционерлік қоғаммен келісімге қол қойдық. Біз келісімде келіп, енді бізде мектептерді жоқ елді мекендер бар. Жалпы еліміз бойынша 1200-ге жуық осында елді мекен бар. Онда әрі кетсе бір 5 бала, 7 бала ғана бар. Сондықтан осы балаларды қамту, осы почта байланысы арқылы жүретін болады. Алматы облысында бүгінде 760 мектеп бар, 411 мың аса оқушы оқып жатыр. Қазіргі күні 380 мыңнан астамында компьютер, ноутбук, планшет, телефонмен қамтамасыз етіліпті. Десе де қажеттілік әлі де байқалады. Әсіресе ауылды жерлерде көп балалы аз қамтылған отбасымен 4-5 бала оқытып отырғандар үшін оңайға соқпай тұрғаны анық. Сол үшін министрлік барлық білім ошақтарындағы компьютерлерді оқушыларға үлестіріп беруді тапсырды. Бас мұғалім пәрменін алғашқылар қатарында Алматы облысы жүзеге асыра бастады. Біз сіздермен біргеміз әрдайым. Жарайды. Балалардың барлығы да көп-көп көне қолын созғандарыңыз үшін. Ауыл жұртын алаңдатқан бір ғана технология мәселесі емес. Интернет желісі де талайының қолын байлап отыр. Елімізде қазір жылдам желісіз, байланыссыз 100-ден аса елді мекені отыр. Интернеттің келуін сарғая күтіп жүргендер қатарында Панфилов ауданы Сарытөбе ауылы да бар. Бейнеде көріп тұрғандай, бір топ студент онлайн оқу үшін тау тасқа шығып, әртүрлі әдісін көріп жатыр. Қолдарында планшет, дәптер, қағаз, ручка сынды заттарын алып, тау тастарға шығып, сабақ оқып жатыр. 1 сәуірде ұйымдастырылған сынама сабақ саладағы бар проблеманы көрсетіп берді. Анығы, қазақстандық интернет онлайндағы жүйені көтере алмады. Материалдық техникалық жетіспеушілігі тағы бар. Сан сұрақты саралай келе министрлік тиімді шешімін шығарды. Ол бойынша қашықтан оқу кезінде мұғалімнен де оқушыдан да есеп сұралмайды. Берілген тапсырмада оқушыдан жедел талап етілмейді. Бала ыңғайымен үйдегі мүмкіндігіне қарай орындаған кезінде жіберіп отырады. Онлайн жоқ, сондықтан балаға ыңғайлы уақытта жаңағы берілген тапсырманы орындайды. Сондықтан ең бастысы бізге нәтижесі керек. Кейбір жаңағы директорлер және де ұстаздар балаларға тиісті формамен киіп сабақ оқығанда деген әртүрлі талаптар қойып жатыр. Бұл мәселе бойынша да көп сұрақтар түсіп жатыр. Біздің колл орталыққа да көп сұрақтар түсіп жатыр. Бұл мәселені біз қолдамаймыз және бұлай жұмыс жүргізуге болмайды деп айтқым келеді. Жалпы жаңа жүйеге көшу біраз жыр болғаны анық. Айналасындағы алып қашпа сөзі көп, Zoom қосымшасы да талайды әбігерге салды. Ол сандық бағдарлама енді міндеттелмейді. Бас мұғалім айтқанда енді онлайн оқу болмайды. Бастысы оны қашықтан оқумен шатастырып алмауымыз керек. Жеңілдігі жаңа жүйе үшін мүмкіндігі жоғары. Құны қымбат гаджет, телефон сатып алудың да қажеті жоқ. Министр қол жетімді жүйелерді пайдалануға уәде берді. Қалай дегенде де қашықтан оқу оңай тимейін деп тұр. Бірақ қауіпсіздік үшін де заманға сай бір қадам басу үшін де бұл үрдісті бастау маңызды. Тәуекел түбі жел қайық өтерсің де кетерсің деген. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы арнайы апта үшін.
Ел президентінің естейтін мемлекет тұжырымдамасы іске аса бастады. Алматы облысында антикор орталығы ашылды. Сервистік кешен халыққа заңды құқықтық жан-жақты көмек беру мақсатын арқалайды. Жаңа ғимаратқа алғашқылардың бірі болып, нысан ашылуына ықпал еткен Амандық бата алып кірді. Қызметкерлеріне ағалық батасын берді. Игілігін ел көргей. Антикор орталығы президент жолдауындағы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын орындау мақсатында салынған. Мұндай орталық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевтың бастамасы және Алматы облысы әкімі Амандық Баталовтың қолдауымен есігін айқара ашты. Жаңа форматтағы және де барлық талапқа сәйкес келетін фронт офис. Сонысына қарай өңір басшысы да азаматтарға сапалы қызмет көрсету керектігін айтты. Қандай мәселе? Не жасау керек? Соның бәрі open space формат. Именно что открытые двери. Любой кім мәселесі болатын адам осы жерге келіп, мәселесін шешіп, риза болып қайтып келеді. Түсіндіңдер ме? Ұсынысын бәрін алғаннан кейін, потом последующим соның қандай шешімі, қандай какое решение, қандай шара қолданды, соның бәрін айтып береді. Мұнда департаменттің превенция басқармасы, Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қызметкерлері бар. Бұл мамандардың барлығы азаматтардың өтініштерін тыңдайды, кеңес береді. Заң шеңберінде мәселелерін шешуге жәрдемдеседі. Келушілерге қолайлы жағдай да жасалған. Күту залы, тіпті балаларға арналған ойын бұрышы тағы бар. Сонымен қатар сервистік орталық алаңында арнайы мониторингтік топ пен ақпараттық насихаттау штабының өкілдері отырады. Олар түрлі бағыттағы брифингтер, онлайн конференциялар, мемлекеттік орган өкілдерінің қатысуымен әлеуметтік желіде тікелей эфирлер өткізбек ниетте. Бұның басты мақсаты біздің құқық қорғау органы саласы ретінде біздің халыққа жақындығымызды, ашықтығымызды және біздің өздеріңіз білесіздер, былтырдан бері біздің агенттіктің тарапында өзгерістер орын алған болатын. Сол себептен біз халықты жалпы мемлекет қызметшілерді парасаттылыққа, сенімділікке, әділдікке шақырудамыз. Сол себептен біздің құқық қорғау органы ретінде халыққа жақынымыз көрсетеді. Антикор орталығы ел бойынша сыбайлас жемқорлықпен күрестегі ашық форматта жұмыс істейтін жалғыз құқық қорғау мекемесі болып есептеледі. Айта кету керек, бұл сервистік кеңсе республика көлемінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет көрсету орталығы ашылған 14-ші өңір. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Көктемгі дала жұмыстары басталды. Биыл жетісулықтар 1 миллион гектарға жуық егіс алқабын игереді. Естіген боларсыздар, аумағы 5000 гектарға ұлғайды. Осыған орай облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров аудан қалаларды аралай бастады. Аптада Ұйғыр ауданында болды. Жергілікті диқандар еңбекқор, қол байлау су мәселесі. Шарын өзенінде құрылысы аяқсыз қалған гидро нысан бар. Жұмысы қайта жаңғырғалы жатыр. Бұл Шарын өзені маңынан салынып, аяқсыз қалған су торабы. Құрылыс жұмыстары 1991 жылы басталған, қаржы тапшылығынан тоқырап, 1995 жылда тоқтаған. Жалпы жоба құны 20,2 миллион теңге төңірегінде. Көріп тұрсыздар, көп нәрсе жасалған кезінде. Соң тоқтап қалған, енді қазір осымыз қолға алып бітірсек, біз мына Шарын өзенінен 30 куб секундына су аламыз. Сол осымен келеді дағы мына 4-5 округқа жаңағы бірыңғайлы су қамтамасыз етіледі. Біз бұл жерде жүгері өндіреміз, жүгері, жаңа мал азығы, мынау бақ, білесіздер, біз ауданда өзі дамып келе жатқан осының бәрін мына жерде біз пайдалансақ, бізге үлкен бұл ауданға бір потенциал болып тұр қазір келешекке. Аталған арна қажеттілігі зор. Іске қосылса 8 магистральды суғару каналдары жанданады. Сондай-ақ 20 мың гектар жер айналымға қосылады, дейді мамандар. Бұрынғы кеңес уақытында салынған бітпей қалған гидроузелді көрдік. Соған біз жобалар жасағанбыз. 5 миллиард теңгеге енді бұйырса осы екінші жартыжылдықта бастаймыз. Заделмен біраз ақша бөлінеді, бастаймыз. Бір екі жылда ол үлкен қаражат, 5 миллиард, екі жылда оны игеріп бөлінеді деп оны ойлаймыз. Біз енді ондай жоспарларымыз бар біздің. Іссапар барысында облыс әкімінің орынбасары Серікжан Исламұлы Шонжы агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де барды. Бақтың бүгінгі күйін көріп, шаруалардың хал ахуалымен танысты. Аталған шаруашылықтың өз ісін дөңгелетіп келе жатқанына биыл 4-ші жыл.
сүйекті жемістер өсірумен айналысады. Мұнда шабдалының 4, қара өрік, шие, абрикосында жеміс ағаштарының бірнеше түрі отырғызылған. Биыл алғаш рет өнім бермек. Данный момент осы біздің отырзан бағымыз, осы жерде осы массивті, қазір 450 гектар. Осы следующий получается тағы да 50 гектар қазір отырза абрикосты. Енді осы 2-3 жылдың ішінде весь 800 гектардың ішінде массивті асфальт етеміз. Бізде 40 адам істейді. Трактористтер балалар бар, агрономдар, жұмысшылар бар, осы тіршілік жасайды осы жерде, осы ауылдың тұратын адамдар. Осы 40 адамдар істеп жатыр бізге. Іссапар аясында облыс әкімінің орынбасары шабдалы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де атбасын бұрды. Мұнда да диқандар судың тапшылығы күйзелткенін айтады. Тамшылату әдіс арқылы суарылатын 250 гектар жерге тіршілік нәрі мына құрылғылар арқылы тарайды. Аудандағы маңызы жоғары кешеннің бірі Отан Гринфуд құс фабрикасы. Қуаттылығы жылына 29 мың тонна құс етін өндіруге қауқарлы. Қазір мұнда қайта жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Газ су құбырларын тарту жұмыстары толықтай аяқталыпты. Жаңғырту мақсатында соңғы үлгідегі жабдықтар Польша, Голландия мен Ресейден жеткізілуі тиіс. Қазір бәрімізде бір проблема, ол коронавирус. Соның салдарынан шетелдегі қондырғыларды әкелу қиын болып тұр. Қазір біз құс азығын дайындайтын цех салып жатырмыз. Жұмыстарын аяқтап та қалдық. Мамыр айының 10 күні алғашқы құс етінен жасалған өнімдерімізді шығара бастаймыз. Тұрып қалған құс фабрикасы қазір жаңадан модернизациядан өтіп, енді бұйырса бір 2,5-3 айдың ішінде өнім беруге дайын болады. Президент анау күні өзінің үндеуінде айтқандай, осындай енді ауыл шаруашылығына көп көңіл бөлу керек. Қазір ауыл шаруашылығында біз 80% халық ауылда тұрады. Соларға жұмыс орнында бар, табыс орнында бар. Сол біз елдерге енді жұмыс орнын тауып беріп, енді жақсы күн көруге енді үкіметтен көп жұмыс жасалып жатыр. Жалпы Отан Гринфуд құс фабрикасы аса ірі, 96 нысаны бар. Қазір оның 48-і жұмыс жасауға сақадай сай. Қолданысқа өтсе, өнімдері өз алдына 920 адам жұмыспен қамтылмақ. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада тек жақсы жаңалықтар жеткізуге жазсын. Жексенбіде жүздескенше.